Ақтөбе облысында бүтіндей бір ауыл мал жаны мен көрші ауылға көшірілді. Үйткені Екпентал ауылының іргесіндегі Ойыл өзенінің су деңгейі шамадан тыс көтеріліп, елді мекенге қауіп төнген. Сондықтан құтқарушылар 205 адамды шұғыл эвакуациялаған. Су басу қауіп төнген Екпентал елді мекен тұрғындарын көшіру жұмыстары. Уақыттың кеш болғанына қарамастан Екпетал ауылынан 7 шақырым жердегі Ойыл ауылындағы эвакуациялау пунктіне 205 адам жеткізілген. Оның тең жартысы бала болса қалған әйелдер. Ал ер адамдар төтенше жағдайлар қызметіне көмектесу үшін түгелдей ауылда қалыпты. Сонымен қатар 200-ден астам ірі қара, 500-ге жуық қой және 30 шақты тауық пен қаз қауіпсіз жерге шығарылды. Қазір Екпетіде жағалауды нығайту жұмыстары жүріп жатыр.